Қайырлы күн баршаңызға. Үйде сүзбе көп болып, не істеріңізді білмей отырсаңыз, менімен бірге осындай дәмді және тез дайындалатын рогаликтер жасасаңыз болады. Ол үшін бізге сүзбе, сармай, ұн, қопсытқыш және тұз қажет болады. Алдымен ыдысымызға сүзбе саламыз, оған тұз қосамыз. Үй температурасында еріп тұрған сары майды салып, шаншықпен жақсылап біркелкі болғанша еземіз. Енді қопсытқыш саламыз. Ұнды аз-аздан сала отырып, жұмсақтау етіп қамыр елейміз. Елеп болған қамырымызды 30 минутқа тоңазытқышқа қоятын боламыз. Тоңазытқыштан шығарылған қамырымызды екіге бөлеміз. Ұн сеуіп, қалыңдығы 0,5 см етіп, домалақ етіп шаямыз. Жайылған қамырға 3-4 ас қасық қантты сеуіп шығамыз. Келесі кезекте оқтаумен қантты қамырға батыратын боламыз. Енді қамырды 3 бұрыш етіп кесіп, орап рогаликтер жасаймыз. Дайын болған рогаликтерімізді противенге тізіп шығып, бетіне сәл-сәл қант себетін боламыз. Қызып тұрған 180 градус пеште 25-30 минут қызарғанша пісіреміз. Рогаликтеріміз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналға тіркелмеген болсаңыздар, подписацияны басып, тіркеліп қойыңыздар.